Султан Махмуд Торайғыров атындағы Павлодардың орталық кітапханасында 1929-40 жылдар аралығында жарық көрген басылымдар мен кітаптар, түрлі құжаттар көрмесі өтіп жатыр. Олардың арасында латын қарпы негізінде қағызға түсіріліп, бірақ еш жерде жарық көрмеген оқулықтар мен құпия құжаттар да бар. Кейбірі 80 жылдан аса архивте жатқан. Яғни, өлке өміріндегі мән мазмұны ерекше елеулі сәттер, құнды деректер тарихшылар мен зерттеушілердің назарынан тыс қалған. Енді оларға сараптама жасалып, көпшілік назарына ұсынылады. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру барысында қазақ тілін латын қарпіне көшіру арнайы жобасын одан әрі қарай жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Өз кезегінде осы құжаттар, латын қарпінде жазылған құжаттар болашақ жастарға, оқушыларға оларды танып білуде үлкен зор септігін тигізеді деген сенімдеміз.